қостанай облысының бірнеше мемлекеттік қызметкері адам саудасымен айналысты деген күдік ілінді бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл басқармасы хабарлады күдіктілер жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасының шенділері олар мемлекет қамқорлығындағы еңбекке жарамсыз азаматты елордадағы қарттарға арналған жеке пансионатқа тегін жұмыс күші ретінде жіберген қазір бұл іске қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды күдіктілердің бірі соның соттың санкциясымен үй қамауына алынды күдіктілерге қатысты олардың кінәсінің дәрежесінің анықтай отырып түпкілікті шешім тергеу нәтижелері бойынша қабылданатын болады қазақстан республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің екі жүз бірінші бабына сәйкес тергеу мүддесіндегі өзге ақпарат жария етуге жатпайды